Бала тілінің дамуы күрделі процесс екендігі баршамызға мәлім. Соңғы уақытта бүлдіршін тілінің уақытынан кеш шығуы жиілеп барады. Ата-ана бұл жағдайға уақытылы мән беріп, дер кезінде маманның көмегіне жүгінген абзал. Жалпы қазір баланың кеш сөйлеуіне не себеп? Баласының бойынан кемшілік байқаған ата-ана не істеу керек? Негізі баланың тілі неше жастан бастап шығады. Бала шыр етіп дүниеге келген кезден бастап, бала сол дыбыспен бірге туады деп біздің Жүсіпбек Аймауытұлы айтқандай, баланың даму кезеңі, сөйлеу кезеңі 1 жастан 3 жас аралығында тілі шығып, тілдік қоры молайып, даму үстінде болады. Бала тілінің уақытынан кеш шығуы қазіргі біздің қоғамда өте жиі кездесіп жатыр. Бұндай кезімізде, ата-ана бұндай жағдай кезінде мамандардан кеңес алғандары дұрыс. Өйткені негізгі тілдің кеш шығуы әртүрлі себептерге байланысты. Ол баланың ананың құрсағында жатқаннан бастап, уже балада сөйлеу тілі арғай дами бастау керек. Өйткені бірінші бала анасының жүкті кезеңінен бастап, балаға мән берген дұрыс. Өйткені біздің балаларымыз анасымен 85% уақытын анасымен бірге өткізеді. Соңғы кездері бала тілінің кеш шығуы жиілеп барады. Бұған мамандар алаңдаушылық білдіріп отыр. Бала тілінің кеш шығуына түрлі факторлар кері әсерін тигізуі мүмкін. Атап айтар болсақ, ананың жүктілік кезінде дұрыс күтінбеуі, көңіл күйінің болмауы немесе депрессияға түсуі, экология, дұрыс тамақтанбау, балада мидың дамуының кешеуілдеуі, дәрі-дәрмек көп тұтыну және тағы да басқалары. Логопед маман бала 1 жасқа толмай жатып-ақ тілінің кеш шығып жатқанын анық аңғаруға болатынын алға тартып отыр. Баланың сөйлеу диагнозы негізі баланың 3 жасқа дейінгі балаларға қойылады. Баланың сөздік қорынан да оны байқауға болады. Күнделікті бала егер сұрақ қоймаса, ата-анасына ештеме айтпаса, сұрамаса, жайғана үйдегі тамақты сұрап, ішемін, жеймін деген нәрселерді ыммен көрсетіп, соларды бала егер айтпаса, атын айтқан кезде бала қарамаса, сол кезде уже ата-аналарда уже тревога болу керек. Менің балам неге сөйлемейді, неге қарамайды деген сияқты, уже 3 жасқа дейін баланы мамандарға көрсету керек. Мен өзім негізі балаларды ең бірінші осы 5 саусағымыз арқылы, сөйлету арқылы, ұсақ қол моторикасын дамыту арқылы балалармен жұмыс жасаймын, сол арқылы балалардың тілін дамытамын. Мамандардың айтуынша, 1 жастағы бала кемінде 10-15 сөзді, 2 жастағы бала 300-дей сөзді анық айтып, ал 3 жастан асқан соң еркін сөйлесе алатын жағдайда болуы қажет. Бүгінде тіл уақытынан кеш шығатын балалар саны көп. Жалпы тілдің дамуының кешігуі қарапайым тілмен айтқанда, бала өз қатарластарымен салыстырғанда сөйлеу дағдыларын кеш меңгереді. Сөздік қоры аз, әрі сөздері түсініксіз болады. Ұлымның осы логопедке берген себебім кейбір әріптерді дұрыс айтпаймыз. Негізі логопед мамандығы әрбір балабақшаға керек деп өзім ойлаймын. Өйткені кейбір балалардың қазір телефон көп көреді, балалар соған байланысты тілдері кеш шығады, содан кейін кейбір әріптер дұрыс айтпайды деген сияқты. Логопед маманды мен ұлыммен енді жұмысын жақсы жүргізіп жатыр, жүр нәтижелер бар. Ата-аналарға негізі балаларыңызға егер тілдерінде бір ақаулар болса, дер кезінде логопед мамандығына берген дұрыс деп ойлаймын. Өйткені қазіргі сол айтып кеттім ғой, балалардың тілдері кеш шығады, немесе 3-4 күнге дейін келіп сөйлемейтін балалар бар, немесе кеш шығады тілдері, кейбір әріптер дұрыс айтпағаннан кейін ата-аналарға кеңес беремін, негізі баланы осы логопед мамандығына беру керек деп. Егер балада қандай да бір өзгерістер байқалса, дер кезінде дабыл қағып, маманның көмегіне жүгінген жөн. Смартфон, гаджеттерді қолдану уақытын шектеп, немесе мүмкіндігінше қолдануға тыйым салған дұрыс. Сонымен қатар мамандар баланы ұялы телефондағы ойындардан аулақ ұстауға кеңес береді. Мерей Серікқызы, Андрей Асатчы, Алишер Абилов, ТВК телеарнасы.